Бір күні тышқан орман ішінде келе жатып, бір шұңқырға түсіп кетеді. Ол қорықпай, ойлана келе, жапырақ пен бұтақтарды жинап, баспалдақ жасап алып, шұңқырдан шығып кетеді. Қорытынды: егер қиындыққа тап болсаң, қорықпай, шешімін ізде. Бір күні Әли есімді кішкентай бала көшеде шашылып жатқан қоқысты көреді. Ол дереу барады да қоқысты жинай бастайды. Оның қасына алма келіп, сен не істеп жатырсың? Деп сұрайды. Сонда Әли күлімсіреп, тазалық біздің досымыз. Егер біз қоршаған ортаға қамқорлық жасасақ, ол да бізге әдемі табиғат пен таза ауа сыйлайды. Қорытынды: тазалық сақтау біздің міндетіміз. Бір күні кішкентай құс ұясынан құлап түседі. Ол қатты қорқып кетеді. Бірақ ағаштың бұтақтарында отырған басқа құстар оған былай дейді: қорықпа, біз саған көмектесеміз, дейді де барлығы жиналып келіп, кішкентай құсты көтеріп ұясына апарады. Біз бәріміз бірге күшті боламыз, деді құстардың біреуі. Бұдан шығатын қорытынды былай: бірлікте әрқашанда күш бар.